Облыстағы фермерлік қожалықтардың бірінде ешбір құжаты жоқ, анасы мен қызы анықталды. Оңтүстік Қазақстан облысының тумасы 1988 жылғы әйелде, оның 8 жасар қызы да сауатсыз екен. Бұл фактына өңір полицейлері стоп трафик жедел профилактикалық іс-шарасын жүргізу барысында анықтады. Уәлиханов ауданы аумағында бір шаруашылықта оңтүстік Қазақстан облысының азаматшасы және кәмелетке толмаған қызымен анықталды. Қызы бірде бір білім беру ұйымда болмаған. Қазіргі кезде әйелдер қолдау орталығында қажетті көмек көрсетілуде. Сонымен қатар бірге және құжаттарды рәсімдеу бойынша да көмек көрсетіліп жатыр. Болып жатқан профилактикалық шара ол жұмысқа салу, адам саудасына қарсы бағытталған.